Мен сіздердің сапарларыңды мінекей осындай мақсатқа құрылған деп есептеймін. Сапарларың оң болсын, әрине, барлығы дұрыс, талпынып, бәрі жаңадан нөлден бастап жатырмыз. Олар сілкінетін сәттен кейініне келдік. 23 жыл еркін елміз. Енді осы аға еркін болып тұрғанда, тағы біреудің астына кіріп кетпей тұрғанда, қанша уақыт береді тағдыр бізге. Біз өзімізді танып алуымыз керек. Сондықтан қадамдарың дұрыс, белгілі тарих белгілі, белгісіз ақтаңдақтарды табуға үлес қосып, келешек осы елдің иесі де өздерің, киесі де өздерің. Тіпті мына Назарбаевтың өзі айтты ғой енді. Аманат сияқты қылып айтты ғой, шыны болар енді қартайды ғой. Осы сендер деді ғой, жастардың ендігі иесі елдің сендер. Осы елдің тағдыры сендердің ұзақтарыңда. Сондықтан да осы елді кәдімгі өзіміздің қазақтың елі қылып жаңағы биікте ұстау үшін біздің рухымыз, ұлттық намысымыз ояну керек. Ал намысты көтеретін бабалардың ерлігі, бабалардың жолы тарих. Осыны мені керек деп ойлаймын. Ал осы